12 жасқа толған балаларға арналған. Маңғыстауға барасың ба, ақ кетікті сұрап қара. Қазар теңіз жағасында бар осындай жұмақ қала. Деп Фариза Оңғарсынова жырға қосқан бұрынғы ақ кетік қазіргі Корчевченко қаласынан дүйімелге жалынды сәлем. Түбектің төл арнасында Маңғыстауға келіңіз бағдарламасы. Бүгін біз жеті жұрт келіп, жеті жұрт кеткен өңірдің кендігі саналатын Корчевченко қаласындамыз. Бұл шаһарда көптеген тарихи кешендер бар. Ендеше таныстырамыз, бізбен бірге болыңыздар. Бұл жердің атауы Форт Шевченко болғанымен жергілікті халық бұрынғы атауымен ақ кетік деп те атайды. Форт ертелігеш өзге аймақпен байланыс үзілмеген жері. Бұл шаһар этнографтар, тарихшылар, сәулетшілер мен фольклористердің назарын өзіне аударады. Себебі мұндағы сәулеттік ескерткіштер, тарихи оқиға іздері, ән күй, аңыз әңгімелер өзгеріске ұшырамай сол күйінше сақталған. Түпқараған ауданының орталығы Корчевченко қаласы. Бұл қасиетті Маңғыстаудың қара шаңырағы саналады. Мұнда көпшілік біле бермейтін тарихи орындар көп. Таныстыру жалғастырамыз, арнамыздан алыстамаңыздар. Бұл аймаққа келсек, маңғыстаулық ақын Ақшагүл Рамазанованың мына бір өлең жолдары еске түседі. Теңізден соққан сайын тек тілебің, тарихтың жаншыпталай ептілерін. Ақ кетік десем ер жалауым, Иса мен досандарым деп білемін деп жырға қосқандай, біздер дәл қазір Иса мен досанның ескерткішіне кетіп қалдық. Қазақ халқының тарихындағы Сырым Исатай Махамбет Кенесарыдан кейінгі үлкен бас көтерулер қатарына жататыны Иса мен Досан бастаған патша үкіметінің отарлау саясатына қарсы көтерілседі. Ресей өз отарлау саясатын қолайлы жерлерден қамалдар сала отырып, келегеле ақыры қазіргі Форт Шевченко қаласынан орын теу, Маңғыстауға өз биліктерін жүргізуге бағытталған әртүрлі шешімдерді іске асырды. Территориялық принципке сай шекараларға бөліну негізінде жергілікті халықтың емін еркін көшіп қонуына тыйым салды дейді аудандық ардагерлер. Тарихтағы патша үкіметіне қарсы халықтың сондай көтерілісінің жағдайлар болған осы біздің түбектегі болған нәрсе, бұны енді тарихшылар сол кездегі саясат патша үкіметі оны көтеріс деп айтқан жоқ. Бұл тек бір халықтың бұлқынысы, сонымен сондай енді оны анадай етіп жазып жіберсе, онда бұл ол енді өзінің саясатқа кішкене оқшау болатын жағдай болады ғой. Жерде көтеріліс болды ғой енді Иса Досанның 1870 халық көтерілді, халық патшаның саясатына қарсы шықты, әсіресе салық жөніндегі саясатына. Таушықтың қасында үш ауыз дейтін жер бар, сол жерде Рукиннің отрядын қоршап өлтірген жері бар отряд тұрған жерде. Ол белгілер тұр. Ең сұрақсы осы болды. 1867-1868 жылғы уақытша ережеге сәйкес елге ауыр салық салынып, мал мүлік талан таражға түсті. Түбінде жергілікті халықты өз жерлерінен қуып шығарды. Осының барлығы халықтың наразылығын туғызып, 1870 жылы Иса мен Досан бастаған намысты батырлар орыстың отаршылдығына қарсы көтерілді. Тарих қалдырған қапсыз шындық осы еді. Бүгінде ең алғашқы саяси қуғын сүргін құрбандарына арналған монументпен бірге ескерткіш тамаша сәулет ансамбліне айналған. Иса мен Досан туған жерінің тәуелсіздігі үшін күресіп, елін қорғауға өмірін арнаған хас батырлар. Алып мүсіндер орнатылған алаңнан төңірекке керемет көрініс ашылады. Бүкіл қала алақандағыдай көрінеді. Қала музей қала, аспан астындағы музей. Сол аспан астындағы музейге айналдыруымыз керек қана. Мына
жоғарыдағы Иса Досанмен қосылып біздің батырларымыз көп. Осы Маңғыстауға келді. Облысымыздың әкімі Серікбай Өтелгеннің үлкен еңбегі бар. Біздің ескерткіш тасында. Себебі идея соғыстан туып, әдемі шықты ғой. Қазір түндегі атқанда да свет жанып жоғарыға дейін бір әдемі көрініс береді. Сонда ескерткіштерді көбейтуіміз керек. Ұмытылмау керек бұл. Бұл қалай болғанда да артымызда ұрпақ бар, ел білу керек. Порт Шевченко шында туристік қалаға айналу керек. Тәуелсіздіктің арқасы болмағанда мына ескерткіш салынбайды. Ана жақтан келгенде үлкен бір ескерткіш тұр. Бұл біздің елде жазыр жастарымызды тәрбиелеуге, соған отансүйгіштікке бізге үлкен сондай көмек беретін, бізге жастарды тәрбиелеуге, солардағы армияға баратын жастарды жіберуге, жаңадан үлгендерге соларда соның барлық жұмыстар соның қасында өтіп жатыр. Ардақты көрермен, міне Порт Шевченко қаласының ең биік шыңында орналасқан бұл Иса мен Досан батырдың құрметіне қойылған ескерткіштің тарихы осылай. Егер де аталған бабаларымызға арналған ескерткішті өз көзіңізбен көремін десеңіз, Ақкетікке келіңіз. Қаладағы Тарас Григорьевич Шевченко атындағы мемориалдық мұражайы мен этнографиялық музейі бүгінгі таңда жұртшылықтың әсіресе туристердің ең көп келетін орындарының біріне айналды. Құнды жәдігерлер өткен күннен сыр шертеді. Өткен күн тарих, келер күн болашақ демекші. Жалпы бұл нысан 1953 жылы тұрғызылған, комендант Усковтың үйінде орналасқан. Сондықтан да бұл ғимараттың өзі тарихи кешен болып табылады. Украин халқының ұлы перзенті Тарас Шевченко аз ғұмырының 7 жылын осы жерде айдауды өткізген. Оның түбектегі жасыл желекке айналдырған мекені Тарас Шевченко атындағы музей кешен этнографиялық мұражайына айналды. Құрметті көрермен, Төлеарна эфирінде Маңғыстауға келіңіз бағдарламасы. Біз міне Украин халқының ұлы перзенті Тарас Григорьевич Шевченконың атындағы мемориалдық мұражайдамыз. Менің жанымда көпшілік экскурсиялық бөлімінің меңгерушісі Айгүл Балабаева тұр. Сәлеметсіз бе? Арнайы Ақтаудан ат басын тіреп осы мұражаймен таныспақшымыз. Таныстырып өтсеңіз қысқа таныстыра. 1932 жылы 1 мамырда Маңғыстау жерінде 85 жыл тарихы бар осы Тарас Григорьевич Шевченко атындағы музей ашылған. Музейдің ғимараты 1853 жылы комендант Усковтың жазғы резиденция есебінде ашылған. Тарас Григорьевич Шевченко 1850-57 жылдары 7 жыл осы Маңғыстау жерінде айдауда болған. Сол кезде оған патша үкіметі сурет салуға, жазу жазуға тыйым салынып жіберген. Бірақ Маңғыстаудың жаңағы ғажап табиғаты, ғажап адамдары оның өмірінде кездескен, оны қыл қаламға жазу жазуға жаңағы жазу жазуға тыйымға қарамастан сол кезде Тарас Шевченко әдемі дүниелерді осы жерде өмірге алып келген. Осы Маңғыстауда айдауда болғанда Тарас Шевченко Қаратау экспедициясына қатысып, Қаратау экспедициясы кезінде ол осы Маңғыстау байлығын, Маңғыстау жаңағы адамдарын суреттеген. Міне, мына жерде өзіңіз көріп тұрған қазір үлкен туристік мағынасы бар жерге айналған Ақмыштау, Тарла, Қошақ, Шерқала тауларын әдемі қылып бейнелеген. Мына жерде өзіңіз көріп тұрған Порт Шевченко тарихи осы Маңғыстау жерінің қара шаңырағы, Порт Шевченко қаласының іргетасы осыдан 173 жыл бұрын Новопетровск бекінісі ретінде осылай салынған. Бұл қорған тас төбесінде орналасқан. Мына жерде енді макетте өзіңіз көріп тұрсыз,
жаңағы осы мұражай ғимараты комендант Усковтың жазғы резиденциясы болса, мына комендант Усковтың қысқы үйі болған, гимназия, мына жерде ағаштан жасақталған шіркеу болған. Осы шіркеу үшін Тарас Шевченко коменданттан рұқсат сұрап, осы Маңғыстау жерінде пайғамбардың өліп тірілуі дейтін суретті дүниеге келген. Сондай-ақ енді бір айта кететін ерекше жәдігердің бірі осы музейдегі солдат керуеті. Бұл солдат керуетінің бір ғажабы 1998 жылы осы музейдің жаңа экспозициясы жасақталған кезде суретшілер бір күнін экспедицияға арнап, бұл кровать жаңағы мына бекіністің маңайынан табылған кровать. Мына кісенде сол маңайдан табылып, сосын жаңағы осы музейде жасақталған жаңағы суретшілер осы солдат патша үкіметіндегі солдат керуеті деп айтқан. Келесі залда айта кететін құнды жәдігердің бірі жаңағы Усковтың екі қызы бір ұлы болған деп айтылады. Сол Усковтың баласының мына жерде керуеті. Бұл да қазба жұмыстарының кезінде 90-шы жылы табылған. Енді мына жерде тұрған бұл да жәдігер. Жаңағы Тарас Шевченко бізде қанға дейтін жер бар. Қанғаға Тарас Шевченко өзі барып, сол жерде тұтталдары көп өсетін болған. Сол тұтталдарының жаңағы бұл Тарас Шевченкоге Усковтың жұбайы Агата Емельяна Ускова сол тұтталдарынан жаңағы менің балама арнап керует жаса дегенде сол тұтталдарынан тоқып Тарастың қолынан шыққан бұйым Усковтың ұлына арналған. Бізде қазақта тал бесік деп айтамыз ғой. Талдан жасалғасын. Енді мына жерде сол қанға туралы Тарас Шевченконың салған суреттері. Ол жерде Тарас Шевченконың таңғалдырғаны тұтталдары өседі. Тұтталдары оның елі Украинада көп өсетін болған. Сол елін, жерін сағынғанда осы жерге барып өз сағынышын басатын болған. Мына жерде енді бір тағы да айта кететін құнды жәдігердің бірі. Енді бұл жаңағы корзина деп айтады, орысша, қазақша айтқанда дорба дейміз. Бұл жерде Тарас Шевченко өзі тұтталдарынан манағы жемістерін осыған теріп, сол кезде осы бекіністе қарагөз дейтін қазақтың қызы болған, Тарас Шевченко оған Катерина деп, Катя деп айтатын болған, өзінің жаңағы себебі Катерина деген қарындасы болған, сол жаңағы қарагөз оған сол тұтталдарынан алып келген жемістен өзінің ұлттық тағамы вареникиді пісіріп, сол кезде жаңа бекіністің маңайындағы жетім балдарды, бекіністің маңайындағы қазақтарды, солдаттарды барлығын сол кезде жаңағы сол тұт вареникимен қонақтаған деп айтады. Аңызды бойынша. Енді қояйын деген сауалым, жалпы бұл тарихи кешенге келіп Тарас Шевченконың пайдаланған бірнеше жәдігерлерін өз көзімен көрем деуші туристердің саны көп па қазір? Қазіргі таңда енді өте көп. Жан жақтан келеді бізге, жаңағы алыс жақтан да, жақын жақтан да. Бұл енді әлемдегі Тарас Шевченкоға арналған 5 музейдің бірі. Үшеуі Украинада орналасса, біреуі Қазақстанда, біреуі Канадада орналасқан деп айтылады. Сол үшін біздің жаңағы музейіміз жаңағы 100 келі орынға кіргізген, сол енген. Сол үшін енді жан жақтан музей туралы ақпараттар өте жаңағы көп. Сол үшін жан жақтан бізге келет осы Тарас Шевченкоға тағзым етуге, Тарас Шевченконың талантына тағзым етуге, Тарас Шевченконың қолдарынан жасаған көп өзі Маңғыстау жерінде өзі дейтін себебі суретші есебінде көп сурет салған. Сол суреттерін өз көздерімен көру үшін сол жан жақтан бізге туристер қазіргі таңда ағылып жатыр. Енді бұл музейден байқағанымыздың көпшілік экспонаттар, бұл өз қолымен салған суреттер секілді. Ендеше Айгүл ханым, сұхбатыңызға алғыс білдіреміз. Біз де өзімізге керекті мағлұматты жинадық. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет. Құрметті көрермен, арнамыздан ауыспаңыздар. Ғұмырының 7 жылын айдауды өткізген Тарас Шевченкоға сол жылдары патша үкіметі сурет салуға тыйым салған. Алайда Шевченконың 40 жасына орай комендант Усков маңғыстаулық ұлутастардан арнайы
жертөлен сыйға тартқан, ішіне кіріп көрейік. Міне, жертөлеге де кірдік. Жалпы Тарас Шевченко өзінің хатында былай деп қалдырған екен. Менің Маңғыстаудағы ең басты байлықтарымның бірі керует, үстел және орындық деп жазған. Міне сол құнды байлықтары күні бүгінге дейін сақталды. Жалпы бұл жертөле Тарас Шевченко үшін ең бір сәтті жер болған. Олай дейтін себебіміз патша үкіметінен жасырынып сурет салған Тарас барлық шығармаларын осында жасырып үлгерді. Құрметті көрермендер, біздің келесі сапарымыз Баутин кентінен 7 шақырым жерде орналасқан Көксай сайының батыс беткейіне келген халық арасында Захар Дубский деп аталатын баққа келдік. Бұл жер Түпқараған ауданының мәдени ескерткіші болып табылады. Дубскийдің бағы Түпқараған ауданының мәдени ескерткіші болып табылатын бақты жергілікті тұрғындар осылай деп атайды. Бұл бақты 19-шы ғасырдың ортасында осында келген ресейлік алғашқы қоныстанушылар, кейбір мәліметтер бойынша көпестер, ал екінші бір мәлімет бойынша қазақтар, ал анық деректерге сүйенер болсақ, ағайынды Разумановтар мен Николаевская станицасының басқа да тұрғындары өсірген. 1984 жылдан бастап бақтың иесі шығыс Каспийдегі балық кәсіпкері Захар Дубский болды. Ол бақ ішінде жүзім мен жидектер, жеміс ағаштарын отырғызып, бассейн салдырған. Баққа қажетті құнарлы топырақты Астраханьнан алдырыпты. Кеңес үкіметі кезінде бұл жердің бірнеше рет иесі ауысқан. Кейін мұнда жасыл желекті 100 жылдық биік ағаштар арасында арай пионер лагері ашылды. Бүгінгі таңда бақ жергілікті демалыс аймағына айналды. Негізінен бұл бақша 19-шы ғасырдың орта тұсында пайда болған. Алғашында жеміс ағаштары көптеген жүзім түрлері өсірілген екен. Қарағанның жартас шөліндегі бұл оазис көптің көңілінен шығып жатыр. Дәл теңіздің іргесінде Захар бақтың жанында жергілікті тұрғындардың айтуы бойынша мұнда күкірт су бар. Жер астынан атқылап жатырған ашық аспан астындағы бұл бұлақтың емдік қасиеті бар дейді. Мұндағы тұрғындардың тағы да бір дерегі бойынша ал судың температурасы өте жылы. Әсіресе тер ауруына шалдыққан жандар бұл суға түсі өзіне шипа табады дейді. Ендеше солай боларына сенейік. Бұл бұлақ 2000 жылдардың шамасында ғалымдар жүргізген экспедиция барысында анықталған екен. Жер астынан атқылаған су сол сәттегі үлкен жаңалық еді. Емдік қасиеті бар деп есептеген жергілікті жұрт бұлақ басына жиі келген. Қазіргі күнде өңірдің әр түкпірінен келушілер көп. Бірі дертіне шипа іздеп келсе, енді бірі ыстық күннен салқындап алу үшін түсіп жатады. Табиғаттың бұл тосын сыйына біз де таңырқап қайттық. Қалаңда бар, бұл жерде ауылда бар, қамалдар бар, қорғаныс тауыңда бар. Тамырыңда жатыр ғой терең тарих құпиясын кім ашып, кімдер санар? Деп жергілікті ақын Жұмагүл Мұрсалова жырға қосқандай, бұл өлкенің әлі ашылмаған сыры қаншама. Мың рет естігеннен бір көрген артық демекші, ардақты ағай, егер де сіз Маңғыстаудың қасиетті қара шаңырағы, ежелгі ақкеті қазіргі Форт Шевченко қаласындағы тарихи кешендерді өз көзіңізбен көремін десеңіз, Маңғыстауға келіңіз. Келесі эфирде жүздескенше.